Ұлттық ұланның ақпараттық насихаттық тобы Қарағандыға арнайы келді. Басты міндет – президент жолдауын насихаттау. Сапар аясында отансүйгіштік рухтағы бірқатар іс-шаралар өтіп, ардагерлерге құрмет көрсетілді. Биыл 16 қыркүйек пен 2 қазан аралығында Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі мен Ұлттық ұланның ақпараттық насихаттық тобы еліміздің бірнеше өңірі бойынша республикалық тур өткізбек. Аталмыш топ әскери қызметшілер мен барша азаматқа патриоттық бағыттағы іс-шаралар жоспарын әзірлеп Қарағандыға да келді. Сапар барысында топты бастаған халық қаһарманы полковник Қайрат Үмбетов соғыс ардагерлерінің үйлеріне барып салтанатты түрде құрмет білдірген. Мы всегда рядом с вами, какие-либо вопросы, какие-либо проблемы возникают, мы всегда рядом с вами. Нисколько не переживайте. Спасибо. Жоспар бойынша Қазақстан Республикасы Ұлттық ұланы әнби ансамблі арнайы концерттік бағдарлама әзірлеген. Іс-шараны қала тұрғындары, ардагерлер, студент жастар, полиция қызметкерлері мен әскери қызметшілер тамашалай алды. Ақпараттық насихаттау тобының мақсаты 2022 жылдың 1 қаңтарда өткен Қазақстан Республикасының президентінің жылдық жолдауын насихаттау, өсіп келе жатқан жас өспірімдерге, Қазақстан азаматтарына, ішкі істер органдарының қызметкерлері мен Ұлттық ұлан сарбаздарына жолдауының тапсырмаларымен қойылған мақсаттарын насихаттап жеткізу. Полковниктің сөзінше ақпараттық насихаттық іс-шаралар тізімінде балалар үйіне бару және қызмет барысында көз жұмған ішкі істер органдары қызметкерлерінің ескерткіштеріне гүл шоқтарын қою рәсімдері де ескерілген. Ол топтың ішінде Ұлттық ұланның тәрбие және әлеуметтік бас қолбасшылығының аппарат офицерлері, Ұлттық ұлан әнби ансамблінің жеке құрамы, астаналық әскери бөлімінің құрмет ротасының қарауылы. Ақпараттық насихаттық топ Қазақстан Республикасына қызмет етемін ұран аясында Алматы, Жезқазған, Талдықорған, Тараз, Көкшетау, Теміртау қалаларында да іс-шаралар ұйымдастырмақ. Ақнұр Мырзатаева, Наталья Заяц, 5 арна.